Жүзікшілік притондардың қызметін полицейлердің өзі ұйымдастырады. Депутаттар осылай дейді, өйткені құйтыртқы істі іске асыратындардың үстінен қанша арыз түссе де ұсталмайды. Көңілге күдік ұялатқаны осы. Жыл сайын әлемде миллионға жуық адам жоғалады, ал елімізде бір жылдың ішінде 100-ге жуығы тірі тауарға айналған. Жоғалған жандар не жыныстық қызметпен айналысады, не құлдыққа түседі. Мәселен шешеді деген құзырлылардың өзі осы іске қатысты болса, енді кімнен үміт күтеміз? Бағдарламамыздың бүгінгі санда біз осы тақырыпты қаузайтын боламыз. Ғаламтор желісі дамыған сайын арбауға түсетіндердің қатары көбейіп келеді. Қара ниеттілер әлеуметтік желі арқылы жеңіл жұмыс, жалақысы жоғары деп жарнама жасайды, кейін келіскендердің құжаттарын тартып алып, еңбек немесе жыныстық құлдыққа жегеді. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің деректеріне сәйкес, Қазақстанда адам саудасы санатына 100-ге жуық сотқа дейінгі тергеу тіркеледі. Цифрлық технологиялардың дамуына байланысты адам саудасы артып, ол жасырын және трансұлттық сипат алып бара жатқан бәріміз көріп отырмыз. Шынымен де желіде жыныстық қызмет көрсету, адам ағзасын сату туралы жарнама көп, бірақ ұсталып жатқандар аз. Бұған полицейлердің қатысы болуы мүмкін. Былтыр 5 қызметкер жезікшілік притондарға көмектескен үшін ұсталған. Депутаттар статистикаға сенбейтіндіктерін ашық айтты. Сағатын қанша? Сағат? 5:30. Жалпы мен ол сағатты айтып тұрғаным жоқ. Енді қандай сағат? Өзіңнің сағатында. Төсектегі. Қандай төсек? Жоқ, сіз мені кім деп тұрсыз? Кім дегенде, өзің ғой көлікке мінген. Мен сізді такси екен деп ойлап қалдым. Тоқтатыңыз онда. Жарайды. Ашыңыз есікті. Әйтпесе қазір полиция шақырам. Мұнда полиция жоқ. Әне тұр полиция. Қой? Ол пажарны қой. Көзің соқыр ма? Қарасаңызшы киімін. Сен киіміне қарап танып тұр екенсің қой. Кешір, мен де сенің мына киіміңе қарап жезөкші екен деп қалдым. Интернет желісі арқылы жезөкшілікпен айналысуға арналған притондарды ұйымдастыру немесе ұстау үшін қылмыстық жауапкершілік көзделген. Қазір әртүрлі сайттарда жыныстық қызмет көрсету, адам ағзалары мен тіндерін сатып алу, сату, сондай-ақ балаларды заңсыз асырап алуға беру туралы жарнамаларды көруге болады. Заманауи технологияларды ескере отырып, мұндай чаттар шетелде де бізде де ашылады. Мұнда республика азаматтары және шетелдіктер ұйымдастырушылар бола алады. Осыған байланысты мен бірнеше сұрағым бар. Кезектесем, мына құжатым бар қолымда. Қазақстанда көбіне жеңгетайлар притондар ұйымдастырып, қыз-келіншектердің жыныстық қызмет көрсетуін кәсіп қылған. Оларды әшкерлегенмен жабу оңай емес, дейді депутаттар. Жезөкшілік притондардың үстінен қарап отыратын полиция қызметкерлері деген позициямды әлде ұстанып отырмын. Мен сізден осыдан бір жыл бұрын нақты сұрақ қойдым. Қанша полиция қызметкерлері жауапқа тартылды? Бар болған 23 жылы 5 қана полиция қызметкері жауапқа тартылыпты. Ал егер мен өзім қазір жер қатынастарын қойып, осының бәрін зерттесем, анықтасам, мынау сұрағыңызды қойыңыз енді. Микрофонын тағы да қосыңыз, депутат Базарбектің. Егер мен өзім осы іске кірісіп, мына ақпараттың бәрін жоққа шығарсам, бұл ақпарат жалған болып шығады ғой сіздің маған берген ақпаратыңыз. Осы сұраққа жауап беріңізші маған. Министр қарға қарғаның көзін шұқымайды деген ұстанды ма, әлде басқалай себеп бар ма? Бұл сұрақ оған ұнай қоймады. Енді сұрағыңызға рахмет деп айтпайын, орынды сұрақ, бірақ енді бұл жұмысты арыда жүргіземіз. Өкінішке орай, өзіңіз жаңа сұрағыңызды айтып кеттіңіз. Бұл
Өкінішке орай бұның жаңағы администратордары, жетекшілері ол шетелде отырады көбінесе. Бір анығы жеңгетайлар бұрынғыдай оңай құтылып кетпейді. Сайран салып лас жолмен миллион табу артта қалды. Притон ұстау ауыр қылмыс санатына жатқызылуы мүмкін. Тіпті құлдық пен жезөкшелік құрбандарына өтемақы төлеу мәселесі қарастырылып жатыр. Мәжіліс осы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Қылмыстық кодексінің 309-шы бабының екінші бөлігі, яғни притон ұстау және жеңгетайлықты интернет желісі арқылы жасау деген жаңа саралау белгісі көзделеді. Статистика қатысты сын бұл ғана емес. Елімізде қыз алып қашу дәстүрі әлі де бар. Оны көз көріп жүр. Бірақ министр мұнымен келіспейді. Жылына тек 1-2 арыз түседі деп жылы жапты. Ал депутат Анас Баққожаев Қазақстан қыз ұрлау бойынша Эфиопиямен бірдей тұр дейді. 2020 жылы 160 бала қайтарылды. 2021 жылы 197 бала қайтарылды. 2022 жылы 217. Бұл мәлімет дерек көздерден алынған. Әлемде адам саудасы азаймай тұр. Жылына миллиондаған адам құлдыққа сатылады. Оның 70% әйелдер. Енді адам саудасымен күрес ішкі істер министрлігі мен еңбек министрлігіне жүктелмей, халықаралық тәжірибеге негізделген адам саудасымен күрес жөніндегі дербес заң пайда болады. Каждый из вас хотели получить хорошую работу. Да. За границей. И мы вас сюда доставили. Да. Ну, хотя это стоило больших денег. Іс жүзінде әр елде жеке адамның бостандығы, құқығы заңды түрде бекітілген. Дегенмен адам саудасы қазіргі қоғамдағы өткір мәселе болып қала береді. Осы уақытқа дейін адам саудасы Бангладеште, Бразилияда, Гаитиде, Үндістанда, Пәкістанда, Непалда, Ганада және басқа да бірқатар елдерінен кеңінен байқалады. Адам саудасының әртүрлі мақсаттары бар. Олар мәжбүрлі еңбек, жыныстық құлдық, органдарды жинау, суррогат ана тану және басқалары. Адам саудасы көптеген құрбандар әйелдер, алайда 2012-2013 жылдары ерлер құрбандарының жоғары пайызы анықталды. Сондай-ақ балаларға қатысты категорияда қыздар ер балаларға қарағанда көп құрбан болады. Короче, ее подружка или знакомая, я не знаю, мы ее тут в коридоре встретили, и сказала, якобы все это вранье, ничего не будет, что вам обещали, и типа вас потом продадут в рабство. Что? Мне такая же была реакция, говорю, полный бред. Она, не знаю, в интернете почитала, кажется, это, я не знаю вообще. Она что, с ума сошла? Походу, да. Но у нас безупречная репутация. Мы столько девушек уже отправили за границу. Ведь ты же поверила? Да, конечно, я не знаю. Верить, тем более интернету. Я не знаю. Я ей говорю, дура, ты ж потом пожалеешь. Вот езжай в свой аул и зарабатывай свои эти гроши. Не слушать меня и все. Ой, не знаю. Адам саудасына қарсы күреспен байланысты алғашқы халықаралық қозғалыстар 18-ші ғасырдың аяғында Еуропадағы әйелдер саудасына қарсы қозғалыстан басталды. Мысалы, 1896 жылы халықаралық католиктік одақ Швейцарияның Фрайбург қаласына жас қыздарды қорғау институттарын құрды. Ал 1899 жылы Ұлыбританияның ұлттық қырағы ұйымы 1899 жылы әйелдерді сатуға қарсы халықаралық конгресс құрды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін адам саудасына қатысты мәселелер бойынша үйлестіру Біріккен ұлттар ұйымы шеңберінде жүзеге асырыла бастады. Сондықтан 1949 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы адам саудасына қарсы күрес және басқалардың жезөкшелігін пайдалану туралы конвенцияны қабылдады. 2010 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 64-293 қарарымен адам саудасына қарсы іс-қимылдың ғаламдық жоспарын қабылдады. Оған сәйкес Біріккен ұлттар ұйымына мүше мемлекеттер адам саудасының алдын алу, оған қарсы күрес сондай-ақ осындай сауда саттықтың құрбандарын қорғау және оларға көмек көрсету, сондай-ақ адамдарды сатуға қатысқан адамдарды қудалауды қамтамасыз ету жолымен адам саудасының жойылуын растайды. Бұл жоспарға сәйкес жыныстық қанауда өздерін тапқан әйелдер мен балаларды, сондай-ақ мәжбүрлі органдарды жинап алудан зардап шеккен адамдарды оңалтуға ерекше көңіл бөлінеді. Осы мақсатта Біріккен ұлттар ұйымының ерікті сенім қоры құрылды. Қазақстан бойынша 357 қылмыстық іс тіркелген болса, қазіргі таңда 2021 жылғы мәлімет бойынша 154 қылмыс тіркеліп
көрсетіліп отыр. Бұл яғни 40 пайызға төменде отырғандығын көрсетуге болады. Енді бұл қылмыстың қиыншылығы жалпы негізгі мәселесі неде деп айтатын болсақ, әріптесіміз айтып кетті, бұл трансұлттық қылмыстардың қатарына жатады. Яғни басқа елдің азаматтарына қатысты, не болмаса біздің елдің азаматтары басқа елге баруға байланысты. Қиыншылық туғызып отырған себептерін атап өтетін болсақ, жалпы бұндай қылмыстардың негізгі объектісі кім болып табылады деген уақытта, бұлар көбіне көп банағы әлеуметтік тұрғыдан нашар қамтылған адамдарды жатқызуға болады. Яғни өздерінің жанияларын асырау үшін әртүрлі сәрекеттерге баруына және әсіресе мына интернетті пайдалану арқылы әртүрлі мекемелер жұмысқа шақырады, жұмысқа тартуға байланысты. Ал енді ол мекемелерді тексеру мәселелері біздерде әлі өзінің банағы мәселелері қолға алынбаған. Ол қандай бағытта жұмысқа тартып жатыр? Мысалға, шетелге осындай бағытта жалақы тағайындаймыз біздер деп шақырғаннан кейін ол сол бағыттағы өзінің жұмыстарын атқарып жатыр ма? Не болмаса құлдыққа байланысты оларды жұмысқа алып жатыр ма? Ол мәселелерді біздерде яғни тексеріп көрсетілмеген. Сондықтан да бұл қылмыстың қауіптілік мәселесі неде деген сұраққа жауап беретін болса, көбіне көп латенттік бағытта қылмыстар дейміз. Латенттік бағытта қылмыстар деп отырғанымыз, ол заңды түрде әлі де тіркелмеген. Яғни бұл нені айтады? Біздер қазіргі уақытта статистикалық мәліметтерге байланысты қылмыстар азайып отыр дегенмен де, ол тек қана мына көлеңке беттері ме деп айта аламыз. Адам саудасының құрбандарының үлкен тобы 9-17 және 30-38 жас аралығындағы адамдар. Ерте жастағы топтарда әйелдердің үлесі жоғары, ал ересектердің үлесі 30 жастан үлкендірек. Барлық елдер іс жүзінде адам саудасының осы түрімен күреседі. Мысалы, Ұлыбританияда қазіргі құлдық туралы заң, Францияда әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау және адам саудасына қарсы күрес жөніндегі комиссия жұмыс істейді. Қазақстанда адам саудасы Қазақстан Республикасының 1997 жылғы 16 шілдедегі номері 167-те 1 қылмыстық кодексінің 128-ші бабымен реттеледі. Осы жылдың қаңтар айынан бастап Қазақстанда адам саудасына қатысты жаза күшейтілді. Енді мұндай қылмыс үшін олар 4 жылға жіберілді. Бас бостандығынан айырудың максималды мерзімі өзгеріссіз қалды. Колонияда 15 жыл. Айтқандай, қандай мәселелермен адамдар құлдыққа түсіп қалып жатады? Сосын сауда орындарында да көп байқаймыз, жаңа жәшік байлап балалар кәдімгі культурно волонтер ретінде сондай қайырымдылық деп жүреді. Оның да артын қараған дұрыс деп ойлаймын. Себебі жастар қазір жұмыс жасап, еңбек тауып, еңбекпен ақша табудың орнына ден сау жастарымыз осы жаққа қарай кетіп қалып жатқан жоқ па? Бұл да бір үлкен мәселе деп ойлаймын. Шынымен қоғамдық орында, қоғамдық көлікте жәшік асынып қайыр сұрап жүрген жастарды кездестіруге болады. Сөздерінше өзге адамдарға көмектесіп жатыр. Бұл да мәжбүрлі еңбек болуы мүмкін дейді мамандар. Мәжбүрлі еңбектің тағы бір түрі тән саудасы. Тәнін саудалап, миллиондаған ақшаның астында қалатын қыздардың ар жағында кімдер тұр? Әрине, мұны анықтау бізге қиын түсті, бірақ еліміздегі ашық сайттардың бірі осы тәнін сататын жүзікші қыздардың базары. Кіріп көрдік, жергілікті жүзікшілердің бірімен сөйлестік. Тіпті бұлар кәмелетке толмаған балаларды қабылдамайтын сыңайлы. Армыш, сауатсыздар ма? Иә, сауатсыз. Бағалары қанша екен білсем бола ма? 25 теңге бағасы. Түсінбедім. 25 теңге бағасы. 25 теңге? Оның ішіне қандай қызметтер кіреді? Оның ішіне бір массаж, классикалық, сосын бір бойды емдеу. Классикалық массаж және боди дейсіз бе? Иә. Қыздар таңдай аламын ба? Қайда қыз енді ал? А сіз өзіңізсіз бе? Мен. Ендеше маған адрес айта қоясыз ба? Иә, айта қояйын. Аха, жазып алайын, айта қойыңыз. Түсінбедім. ЖК Заман. ЖК Заман? Иә, сен нешеде? Мен 22-демін. Көшіне ма? Иә. Сізді жасқа қарайсыздар ма? Әрине, 18 жастан қабылдаймын. 18 жастан жоғары қабылдайсыздар, иә? Иә. Мен 21-демін жалпы, 22-демін. Мен бұрыс дайын дала келді ғой, иә? Жақсы, рахмет. ЖК Заман қай дом, қай подъезд, қай квартира? Сізге болды, жалпы, сосын звондан кейін айтамын.
сауда немесе еңбек құлдығының осы түрінің құрбандары көбінесе құжаттары жоқ және тұрақты тұрғылықты жер жоқ адамдар, мүгедектер, мұқтаж жандар, сондай-ақ қолайсыз отбасылардың балалары немесе ата-анасының бақылауынсыз болады. Мүгедектер қайыр сұрауға, ер адамдар мал жаюға мәжбүр. Енді статистикалық мәліметтерге тағы да біздер жүгінеміз, жай ғана айта алмаймыз ғой, кімдер болып отыр деген уақытта құрбандар көбіне көп ер азаматтар екендігін көрсетіп отыр. Даже статистикалық мәліметтерге қарайтын болсақ, мысалға соңғы 2021 жылғы мәліметтерге қарасақ, соның көпшілігі 3-тен 1-і тек қана әйел адамдарда, а қалғандарының көбі ер азаматтар екендігін көрсетіп отыр. Мінекей, бұл да яғни қандай себептермен олар сондай банағы адам саудасына қатысты қылмыстарға қатысы болып отыр деген мәселе, ол яғни тек қана қылмысты құқықтық жағынан емес, криминологиялық сипатында анықтауымыз керек. 2002 жылдың тамызынан бастап Қазақстан халықаралық көші-қон ұйымының адам саудасымен күрес бағдарламасын іске қосты. Оның құрамына 2002 жылдың 2 желтоқсанында Қазақстан мүше болды. Бағдарлама адам саудасының алдын алуға және жоюға, сондай оның құрбандарына көмек көрсетуге бағытталған. Қазақстандағы 2000 адамға бүкіл әлем бойынша адам саудасының құрбаны болған 70 мыңнан астам адамға көмек көрсетілді. Сондай елде адамдарды заңсыз әкетуге, әкелуге және сатуға қарсы күрес жөніндегі ведомствоаралық комиссия жұмыс істейді. Әлемде жыл сайын 2,5 миллион адам тірі тауардың құрбанына айналады. 9 жылдың торабында тұрған біздің елде бұл мәселе өзекті. Биыл елімізде 100-ден аса қылмыстық іс тіркелген. Тән саудасына түскен әйелдер көбіне Ресей, Түркия және Сауд Арабиясына жөнелтіледі. Қазір заңсыз бизнес арқылы табыс табу жағынан адам саудасы қару-жарақ және есірткі сатудан кейінгі 3-ші орында тұр. Қылмыс Балқан түбегі, ТМД елдері, Оңтүстік Америка құрлығымен Орталық Еуропада, Африкада және Шығыс Азияда өршіп тұр. Адам саудасын кәсіпке айналдырғандар жылына шамамен $200 миллиард табыс табадымыз. Қылмыстың қамытын кигендердің 70% әйелдер. Адам саудасы бұл жаһандық деңгейдегі ауыр қылмыс. Әр адам жауапкершілігін сезініп, әр қадамын ақылмен басса, қылмыскерлерді ұстап әділ жазасын беруге болады. Бірақ құрбан болғандардың өмірі қайта қалыпқа келмейді. Әлем бойынша миллиондаған адамдар адам саудасының құрбаны болып жатыр. Әрқайсымыз бұл қылмысқа қарсы күреске өз үлесімізді қосып, жауапкершілікті сезінсек, болашақта көп деген жанның өмірін сақтап қалуға болады. Адам саудасы заманауи құлдықтың көрінісі. Әр адам дұрыс әрекетке барып жауапкершілікті сезінсе, бұл қылмыстың алдын алуға мүмкіншілік бар.